Браконьерлер тал түсте нағыз теңіз шайқасын ұйымдастырды. Каспий теңізінің қазақстандық бөлігіне заңсыз кіріп, тыйым салынған бекіре балықтарды аулаған Ресей Федерациясының үш азаматы қолға түсті. Олар кезекшілікте жүрген қазақстандық шекарашыларды байқап қалып, қаша жөнелген. Теңіз сақшыларының тоқтау туралы бұйрығына құлақ аспағандықтан қалқан шекара кемесінің экипаж құрамы қару қолдануға мәжбүр болған. Қуғын кезінде браконьерлер бірнеше қап қызыл балықты суға тастап жерген. Қолға түскен азаматтардан балық аулауға тыйым салынған құралдар тәркіленді. Қару қолданған барысында зардап шеккендер жоқ, ұсталғандар қарсылық көрсеткен жоқ. Бұл деректе бойынша құқық қорғау органдарға хабарланды. Тергеу шаралары жүргізілуде.